Сәлем, достар! Эфирде тіл ордасы бағдарламасы және де оның жүргізушілері Азамат. Және Кристина. Кристина осы менің ойда жоқта кәсіпкерлік туралы ой, әз жалпы ойыма оралды. Кәсіпкерлік, кәсіпкерлік дегеніміз бұл орысша айтқанда бизнес. Бизнес, иә. Бизнес бар жерде сапа болады, бәсекелестік болады. Ең бірінші бәсеке бар жерде даму болады. Соның үлгісін көрсетіп жатқан қаламызда белгілі сауда орындары бар. Соған барамыз. Мүмкіндігінше соған барамыз. Иә, ендеше мен сен қалмай. Алдыңғы телекөрермендеріміз біледі, Кристина қалып қойған болатын. Бұл жолы қалмайды. Бұл жолы қалмаймын, бірге бар. Телекөрермендер, жаңа сөздерді бір сұрап алайын. Құрметті көрермендер, әдеттегідей біздің сөздеріміз тақырыбымызға байланысты. Солай ғой. Ендеше бірінші сөзімізбен таныс болыңыздар және қалып қоймаңыздар. Бірінші сөзіміз бұл сауда орталығы. Орталығы. Торговый центр. Бұл сөз көрермендерге жалпы үлкенге де кішіге де таныс сөз емес деп ойлаймын, себебі сауда орталықтарының алдарында екі тілде қатар жазылып тұр. Да, дұрыс. Және де бұл да сауда орталығында ең маңызды сөз. Өлшем. Өлшем. Размер. Жазып алыңдар, бізден қалмаңыз. Және де сауда орталығына барғанда кез келген адам мынандай сөзді жақсы көреді. Солай емес пе? Арзан, дешево. Или дешевый. Әне, мұнанды сөзді көп ұнатта бермейді. Антоним сөздер, бірдегі күндер. Это дорого. Маңыздар. Или дорогой. Кристиндер жалпы қазақта сөз бар, арзанның сорпасы табылмайды. Біздің қазақ шебер қалпы және сөзі. Да. Кейбірде біз ұсақ түйек алғаш. Ұсақ түйек, мелочь. Және де сауда орталықтарында қандай ет бөлімді алып киім сататын. Киім. Киім білмейтін адам жоқ шығар. Иә, білмейтін. Это одежда. Көрермендеріміз үшін былай бір қарағанда оңай сөздер болуы мүмкін. Ал бізді қарап отырған кішкентай көрермендеріміз болса, бұл таптырмас сабақ деп ойлаймын. Солай емес пе? Және де тар. Тар деген киім өлшеміне байланысты. Это означает маленький. Немесе тесный. Тесный, узкий. Относительно одежды. Соңғы сөзіміз жарасы бөлім. Бөлім – это отдел. Азамат, жаңа сөзіміз аз ғой. Кристина, телекөрермендерден мүмкін ойлап отқан шығар, бұл сөздер аз деп. Қалған сөздерімізді сауда орталығына барып үйренетін боламыз. Бізден бірге болыңыздар. Ух ты, здесь тепло, можно и трубку снять. Смотри, аптека. Не, мұнда балаларға арналған. Арналған барлық бар секілді байланыша. Жаңа, сен айтқан үстіме, балалардың мұнда барлық киімі бар деп. Да, ана жақта бар. Вот Нью-Йоркер деген бутикте жасөспірімдерге арналған. Такой огромный супермаркет, да, и я знаю, что здесь часто проводятся конкурсы. Еще и второй этаж. А это мое любимое, обожаю. Қадырлы телекөрермендер, өздеріңіз көріп отырған мына бір заттар кез келген қыздардың назарын өздеріне аудартады. Чу-чу-чу-чу.
алматы химчистка. Химчистканың қазақшасы қалай болады? Тұра тұр, өзім айтам. Химчистка – это химиялық тазалау. Дұрыс па? Бәрекелді, менің досым тапқыр. Тапқыр, я, екінде жазылады. Құрметті көрермендер, жалпы кезілген дүкендерде, кезілген сауда орындарында екі тілде жазылады. Тіпті менің құрбымда біраз нәрсе үйренген екен. Азамат, паровозик, давай тоже покатаемся, как в детстве. Балапсағымызды бір есікке алып жүрмейміз, е? Да. Еске түсірдім, енді бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Дұрыс па, Азамат? Е, құрметті телекөрермендер, бізден бірге болыңыздар. Азамат, смотри, здесь и мужская, и женская обувь. Е, мұнда байқағанымызды ерлердің аяқ киімдері, әйелдердің сөмкелері, жалпы екі аксессуары. Е, барлығы табуға болады. Және ішінде женских мужских аксессуаров. Здесь всего, о, и портмоне даже. Портмоне, казахстанская была. По-моему, Азамат, ты на это упомянешь, амин. Что-то спасал. Амин. Азамат, қалай, қарадың ба, ұнады ма саған? Мұнда барлықтанда жасалған, және мұнда күздің аяқ киімдері, күз мезгілде мына жерде жаздың, енді бізде жаздың мезгілі өтті ғой. Сезоны, қалай дейді сезоны? Мезгіл. Маусым. Маусым, маусым. Сол мынау ұнап тұр, бірақ мен размерімді түсірмейтін секілді. Размердің қазақшасы өлшемі болады. Ал енді мен саған маған айтуын күтсем. Жалпы мен кроссовканы ұнатам. Қарашы, қандай. Бірақ көйлектен бірге осындайды түсем. Неге ұнамайды? Замшын. Қазір күзде замшыны. Одан да осындай. Қарапайым етікті. Сен талғамың ұнайды? Талғамың биік, керемет. Тас па? Е, қуанып тұрмын. Ал, қадірлі көрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Тағы алда қызықты нәрселер көп. Ал, өзіне жазылыңдар. Резиновые сапоги у нас. Резинки, етік болады. Бірінші этажды аралап шықтық, бірақ алдай әлі екі қабатымыз бар. Эскалатормен көтерілейік. Лифтің қажы ғой? Жоқ. Енеше мен лифтімен кетті. Жақсы, бара бер, мен сұла бірам. Қаламыздың ортасында үлкен сауда орталығы бар. Киім кешек, азық түлік, барлық заттарды алуға болады бұнда. Сауда орталығы үш қабаттан тұрады. Бірінші қабатта азық түлік, шаруашылық заттар, кондитерлік өнімдер, кеңсе тауарлар, газет, журнал, гүлдер өнімдері бар. Екінші қабатта киімдер, яғни сырт киімдер, іш киімдер, бас киім мен аяқ киімдер, сыйлықтарды табуға болады. Және де зергерлік бұйымдардың түр-түрлері кездеседі. Балалар киімдері мен ойыншықтар және ойын алаңы үшінші қабатта орналасқан. Тағы да бұнда тұрмыстық техникадан бастап, үйіңізге қажетті заттарды табуға болады. Бұндай сауда орталықтары адамға өте қолайлы, қазіргі заманға сай салынған. Демалыс күні отбасыңызбен сауда орталығына келіп, уақытыңызды тиімді әрі пайдалы өткізуіңізге болады.
бірақ ең басты сағатқа қарап қойуды ұмытпаңыз, өйткені бұл жерде уақыттың қалай зымырап кеткендігін байқамай қалуыңыз ықтимал. Көрдің ба, мен бірінші келдім. Ал, үшінші этажды аралайық, ең қызығы мына этаж, мына қабат. Менің де ең сүйікті бутиктердің бірі. О, мына... Балалар әдемі. Я, дұрыс, детская площадка, да? Сауда орталығы адам көп шоғырланатын жер. Сондықтан адам қауіпсіздігі үшін бұл жерде барлық сақтық шаралары қатаң ескерілген. Бұндай орталықтарды дабыл қаққыш құралдар, өртке қарсы сезімтал құрылғылар және түрлі ескерту парақтары жиі кездесіп, халық назарын аударып тұрады. Сколько здесь аттракционов, и это всего только один отдел для детей. Я мысалы мында қарайтын болсақ, мен байқауымша мында балаларын, мына мында қарасам, тасап кетуге болады екен, байқадың ба? Да, и вот здесь смотри. Еще хорошо, что это окружено, огорождено. Және мында қарау арқылы өздерін балалар, ата-аналары қауіпсіз сезінеді. Пожалуй, самое нужное место для родителей в этом, так сказать, развлекательном комплексе. Можно оставить детей и идти за покупками. А қазақша сөйлей? Балаларды қалдырып, өз жұмыстарымен, шаруаларымен баруға болады. Я выиграла 4-0. Сен бүгін ерледің, керемет. Да. Құрметті көрермендер, біздің ана осындай ойын сауық жерлерге әкеп тұру керек. Да. Құрметтеріңіз. Кинотеатр. Барай. Смотри, кораблики. Кеме. Кеме. Қазақшасы кеме болды. Кеме. И красивые. Интересно, а почему их так часто меняют? Я помню, в прошлый раз здесь что-то другое висело. Ну, кемелер, жалпы, әр мерекеге, мезгілге байланысты өзгеріп тұрады. Мәселен, мына сары түс қазір күз мезгілін білдірген. Мына цветі, яғни гүлдер осы өзгеріп тұрады. Мысалы, сен үшін наурызда басқаша келе ғой. Да, а вот на Новый год висят носочки, леденцы, так. Сен қандай киноларды ұнатасың? Жалпы мен мелодрама, комедия, қыздарға ұнайтын фильмдерді ұнатамын. Ал сіз? Мен тарихи киноларды ұнатамын. Шытырман оқиғалы киноларды. Мүмкін ойлануға мүмкіндік беретін киноларды ұнайтын маған. Неше кеттік? Ғаламтордан өзімізге керекті ақпаратты алмаймыз ба? Келістік? Замат, сен өзі білесің ба, біз осылай үлкен сауда орталықтарға келгенде не жегенімізді байқамай қаламыз. Дұрыс, тамақтану денсаулыққа өте маңызды. Денсаулықтың кепілі дейсің. Да, оқиын ба саған? Дұрыс тамақтану денсаулық кепілі. Балалар мен жас өспірімді дұрыс тамақтандыру олардың денсаулығын нығайтып, дене және ой қабілетінің дамуына мүмкіндік береді. Еңбек ету мен сабақ үлгеру қабілетін артырады. Егер тамақтану дұрыс ұйымдастырылмаса, тиімсіз, яғни жеткіліксіз болса, организмде метаболизм, зат алмасу бұзылып, оның айналадығы ортаның зиянды әсеріне және әртүрлі жұқпаларға қарсы тұрарлық қабілеті төмендейді. Дұрыс айтасын, Азамат, бұл мен үшін өте маңызды ақпарат. Өзіме түртіп алайын, ал көрермендерімізге грамматикалық минимум дайын. Бүгінгі грамматикада меншіктік және иелік форманы өтетін боламыз. Меншіктік иелік мағына нікі, дікі, тікі қосымшасы арқылы да беріледі.
Бұл қосымшалар жіңішке түрде ғана жалғанады. Елік форма кімдікі, ненікі деген сұрақтарға жауап береді. К словам, обозначающим принадлежность предмета кому-либо, присоединяются суффиксы «нк», «дк», «тк». Эти суффиксы присоединяются как к мягкой, так и к твердой основе. Форма принадлежности отвечает на вопрос «чей». Мысалы – машина «менікі», ыдыстар – «анамдікі», кітаптар – «мараттікі», дәптер – «сенікі», сандық – «әженікі», хат – «достікі», ойыншық – «баланікі», сөмке – «менікі», пәтер – «әкенікі», жер байлығы – «халықтікі». Кристина, қалай болды сен үшін? Азамат, маған бәрі өте ұнады. Әсіресе паровозик прям бала шағым есіме түсті. Бәрекелді, біздің қуанышымызға дәл ортақ болғандай, телекөрермендерімізді қала жұртшылығын бүгінгі мұсылмандардың ұлттық мейрамы Құрбан айт мерекесімен, айт мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Және де біз жаңағы көрермендер куә, сауда орындарында жаңа сөздерді және олардың естідік, мағынасын білдік, көзбен көргендей болдық, және бір-біріміздің талғамымызды тереңірек білгендей болды ғой. Солай емес пе? Дәл солай. Кәсіпкерлік дегеніміз бұл орысша айтқанда бизнес. Бизнес, иә. О, смотри, аптека. Не, мұнда балаларға арналған барлық бар секілді байқаңыздар. Аптека, дәрхана. Химчистка – это химиялық тазалау. Азамат, паровозик, давай тоже покатаемся, как в детстве. Балалық шағымызды бір еске алып жүрмейміз. Детство, балалық шақ. Құрметті көрермендер, жалпы кез келген дүкендерде, кез келген сауда орындарында екі тілде жазылады. Дүкен, магазин, сауда орталығы, торговый центр. Азамат, смотри, здесь и мужская, и женская обувь. Мужская и женская обувь. Ерлерге және әйелдерге арналған аяқ киімдер. Сколько здесь всего? О, и портмоне даже. Портмоне қазақша қалай болады? По-моему, Азаматтың айтау бойынша әмен. Что-то спасам. Портмоне. Шилай. Кошелек. Эмиян. Сезон. Қалай сезон? Мезгіл. Маусым. Маусым, маусым. Сезон. Маусым. Мезгіл. Сумна ұнап тұр, бірақ мен размерім білмейтін секілді. Размердің қазақшасы өлшемі болады. Размер. Өлшем. Не, Азамат, бірінші этажды аралап шықтық. Бірақ алдай әлі екі қабатымыз бар. Этаж. Қабат. Үшінші этажды аралайық. Ең қызығы мына этаж, мына қабат. Спорт топтары. Білем, менің де ең сүйікті бутиктердің бірі. Спорттық тауарлар бөлімі. Отдел спортивных товаров. О, мына... Балалар әдемі. Я, дұрыс. Детская площадка, да? Детская площадка. Балалар алаңы. Ты сколько здесь аттракционов, и это всего только один отдел для детей. Отдел для детей. Балаларға арналған бөлім. Қадірлі телекөрермендер, ендеше келесі аптада кездескенше аман сау болыңыздар. Біз сіздердің көңіліңіздеріңізден шықтық деп ойлаймыз. Келесі жексенбіде жүздескенше жүзіміз жарқын болсын.